14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Көлік жүрсе көлік, жүрмесе арғы жағын өзіңіз білесіз. Қолына жүргізуші куәлігін ұстаған әрбір азамат қозғалтқышы қуатты, қозғалысы тұрақты автокөлікті тізгіндегісі келеді. Десек те, барлығының автосалоннан жаңа көлікті сатып алуға қалтасы көтере бермейді. Ал Алматы қаласында жол көлік апатының көп болатындығын ескерсек, шанағы соғылмаған автокөлікті табу оңай емес. Ал тапқан күннің өзінде шанағы сау болғанмен басқа жерінен кінәраттарын көріп жатамыз. Көп адам автокөлігін саудалағанда сырқатты жерлерін жасырып қалады. Ассалаумағалейкум құрметті телекөрермендер. Бүгінгі арнайы репортажымызда көлікті қалай сатып аламыз? Көлікті сатып аларда не ескеруіміз қажет? Осы жайлы айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Темір тұлпар сатып аларда интернеттің мүмкіншілігін барынша тиімді пайдаланған дұрыс. Қолына жеткілікті қаражат жинаған адам көлік саудалайтын арнайы сайттарға кіріп, өзіне ұнаған көлікті қарай алады. Осыдан 2-3 жыл бұрын Қазақстанда көлік саудалаудың заман талабына сай жүйесі жоқ болатын. Осы мәселені шешу үшін сайт құрдық. Бұл арқылы сатушы көлігін сайтқа орналастырып, ал сатып алушы өзіне ұнаған көлікті үйінен шықпай-ақ сайттан бақылап, уақытын үнемдейді. Аталған сайттарда көбіне ескі көліктер саудаға қойылады. Сайттағы арнайы бағанға қолыңызда бар қаражаттың сомасын енгізіп, өзіңізге ұнаған көлік маркасын таңдап, іздеу тетігін басасыз. Жүйе сіздің талабыңызға жауап беретін бірнеше көлікті экран бетіне шығарып береді. Тізімнен ұнаған темір тұлпарыңызды таңдай аласыз. Сайттың артықшылығы біріншіден жылдамдық. Мысал ретінде Toyota маркалы автокөлікті алайық. Егер ол арнайы мамандардың тексерісінен өтіп, барлық тиімді тұстары мен олқылықтары көрсетіліп, сатылымға қойылатын болса, онда мұндай тұлпарлар өзгелерге қарағанда 5-10 есе жылдам сатылады. Кейбір көлік саудалайтын сайттарға арнайы мамандардың сынынан өткен, тексерілген автокөліктер қойылады. Онда автокөліктің тексерістен өткен немесе өтпегендігі жөнінде құжат көрсетіледі. Аталған құжаттан темір тұлпардың сырқатты жерлерін алдын ала біліп тұрасыз. Ескі көлік сатып аларда бұл құжаттың көмегіне жүгініп, өзіңізге тиімді көлікті таңдауға болады. Біздің қызметімізге жүгінген көлік 1 сағаттың ішінде тексеріледі. Әдетте темір тұлпарлардың соғылған-соғылмағандығы анықталады. Арнайы аппарат арқылы көлік сырының қалыңдығы тексеріледі. Сондай-ақ компьютерлік құрылғы арқылы көліктің электр бөлшектерінің жұмысы тексеріліп өтеді. Осындай техникалық бақылаудан өткен көлікті ойланбай ала берсеңіз болады. Десек те, көп адам бағасы тиімді, сапасы жақсы көлікті интернеттен таппаған жағдайда ірі автокөлік базарларына барады. Мұнда таңдау көп. Енді бұл жерде базарға біріншіден бізден әр-әр облыстан нелерден келеді ғой. Жан-жақтан. Бұл жерде талғам жоғары. Көп. Бір мезетте сатып аласың, талдап. А базардан басқа кезде іздеу керексің. Алматыда бір базар, өткен бұл жерде қалтасы көтеретін сеналары бар. Бұл жерде таңдау көп, иә. Качестволары жақсы машиналар да көп. Жаңағы автосалоннан көріп бұл жердің бағасы ерекше ғой енді. Автосалонда сен әсіресе 2-3 миллион қалған машинаң мына жерде сен тура сондай одан жақсы сатсаң да, енді сапасы жақсы машина аласың. Мен саған айтайын енді 1 миллион жарымға одан да жақсысын аласың ғой. Әр заманның өз адамы, әр істің өз маманы бар дегендей, Аяз Аманбекұлы есімді азамат көлікті алып сатумен айналысатын, өзі талай темір тұлпарды сынынан өткізген кәнігі жүргізуші. Ол бізге ескі автокөлікті сатып аларда нені білгеніміз жөн, сол туралы кеңінен айтып береді. Бүгін біз Алматы қаласындағы ең ірі көлік базарына ат басын бұрып, ондағы көліктерді көз сынынан және ой сүзгісінен өткіземіз. Ендеше кеттік. Алматы қаламыздағы ең үлкен автокөлік сататын базар. Сондықтан бұл жерде машинелерді алатын кезде өте абай болу керек. Себебі Алматы таулы аймақ болған себебі, машинелер бұнда қиналып жүреді.
Сондықтан машиналардың кезде өте абай болуымыз керек. Алаяқтар көп қой, бір жерден алып, бір жерден сатып, жаңағы сыртын ішін жылтыратып қойды. Ертең ол машинаның асты не болып отыр, жаңағы ходовой не болып отыр, оны ешкім білмейді, дұрыс па? Сол сияқты сондайға орын қалмасын деп, келіп көріп, астын көріп, эстоға кіргізіп дегендей көтеріп астын, сөйтіп алған дұрыс деп ойлаймын. Ескі көлікті тексеруді шанағынан бастаған дұрыс. Жоғарыда айтып өткеніміздей, Алматы қаласында жол көлік апаты жиі болады. Соның салдарынан автокөліктердің көбінің шанағы соғылған болып шығады. Темір тұлпардың шанағы шірей бастауы мүмкін. Сондықтан көлік сатып аларда осыны естен шығармаған жөн. Машиналардың көбісінде осындай парақтары шірейді. Мінекей қараңыздар, жастың бәрі шіреген, крыланың бәрінде коррозия. Вот. Міне крылаларының бәрінде коррозия. Міне крыланың астын қарасаңыздар, мына жақтың астының бәрінде уже шіреген. Осының бәрін қарауымыз керек. Осы мынау шіреген себебі бұл бізде қаламызда қыста жолдың бәріне тұз себеді. Содан өстіп машиналардың астының бәрі шіреген. Ең алдымен бірінші сұлулығын арайын. Бір қарағанда көліктің өзінің қалай ұсталғаны, әдемілігі соған қарай, содан кейін ұрылған ұрылмағанына қарайсың, одан кейін мотор мен коробкасына қарайсың. Мотор мен коробкасы сағат құсап шықылдап тұрса, екіленбей ала саламын. Міне артына қарасақ, артында міне бампер артынан соғылған, бампердің шофтары да келмейді. Мына бампердің креплениесі кетіп қалғандығынан себебінен міне шуруптармен бекітіп қойған. Осындайлардың бәрін дұрыстап қарап алуымыз керек. Мінекей қараңыздар, шофты қараңыздар, қандай үлкен болып кеткен. Бұл жерде шоф ең көп дегенде 5 мм ғана болу керек. Ал мына жерде қараңыздар, 2 см-ге дейін ашылып кеткен бәрі. 90-шы жылдары көлік индустриясының қарқынды дамығанын ескерсек, біздің елімізде осы жылдары шыққан автокөліктер жетіп артылады. Десек те, тәжірибесі мол жүргізушілер 90-шы және 2000-шы жылдары шығарылған темір тұлпарлардың сапасы мықты дейді. Жаңа көліктен гөрі ескі көлік дұрыс па деп ойлаймын өз ойымменші. Өйткені бұның қанша дегенмен темір сапасы да уже басқа болады да. Мына жаңа машинеден гөрі. Жаңа машинеден қазір көріп отырмыз, көп жерде авария болып отыр, көп жерде мыжылып отыр. Ескі көліктің артықшылығы оның нелері, темірлері, мысалы қорғаныш алдындағы соғысқан кезде солар мықты келеді. Ходовкалары, темірлерді качественный келеді, көп жылға шыдайды. Ескірген машинаның бәрі жалпы. Ал мына ескі машиналарды айтатын болсақ, мысалы мен өзім Нива айдап жүргеніме 2 жыл болды. Ана қаз, мысалы салоннан аламыз, салоннан алған машина, мысалы олардың көбісі айтып атады, былай қазіргі тілмен айтқан кезде банкі дейді ғой, сырты мысалы солған кезде уже сразу майысып, бытшы шығып кетеді. Ал мысалы мына ескі машиналарды айтатын болсақ, қазір бұлардың ескі машиналар, советский машиналардың металдары қатты мысалы. Десек те ескінің аты ескі. Тас жолда 20 жыл тоқтаусыз таптаған темір тұлпардың сықыр-тықыры көп болатындығы сөзсіз. Әсіресе мұндай дерт олардың есіктерінен айқын көрініп жатады. Сондықтан көлік таңдағанда оның есіктерінің дұрыс ашылып жабылуына мұқият болыңыз. Ол үшін мына біріншіден топсаларын тексеру керек. Мына есікті былай көтеріп, бүйтіп ойнатқанда мына топсалары ойнамаса, мына шофтары да осындай ровный болады да, и мына ручканы ашқан кезде де машинаның есігі мінекей әдемі ашылып жабылады. Көліктің артқы жүк салатын бөлігін мұқият қараған дұрыс. Кейбіреуінде иісті заттарды тасығандықтан жағымсыз иіс шығып тұрады. Сондай ақ көлік үлкен апатқа ұшырап, содан шанақтың артқы бөлігі қатты зардап шегуі мүмкін. Бұл машинада міне соғылғанда да әртүрлі болады. Мысалға қатты соғылған болады, жай соғылған болады. Мына машинада қараңыздар міне. Әр міне заводской шофтарымен тұр. Көрдің ғой? Сондықтан мына машинаның арты жай соғылған. Только мына бамперы ғана, арттарындағы заводской шофтарының барлығы өзінің орнында. Қатты соғылған болса қалай болады? Қатты соғылған болса, осы мына заводской шофтардың барлығын мынау сияқты заводской ғып жасай алмайды. Бұның бәрі варит етіледі,
содан кейін уже белгілі болады. Көліктің шанағын қарап біткен бойда оның қозғалтқыш моторының жұмысын бақылау қажет. Алматы таулы аймақ болғандықтан көлік бірде қырға көтеріліп, бірде сайға түсіп, оның қозғалтқышына ауыр тиетіндігі айтпаса да белгілі. Сондықтан қозғалтқышы қуатты көлік адамның алыс жолдағы сенімді серігі. Осыдан 2-3 жыл бұрын машинаның моторы ауысқан ауыспаған родной екенін техпаспортында жазылатын, номермен сәйкес келетін. Ал қазір моторды как запчасть ретінде ауыстыра береді. Сондықтан бұл қазір моторды родной екенін ешқалай біле алмаймыз. Но мотор қандай екенін заводской мұны қарасаңыздар, заводской прокладкаларымен осылай тұрады. Бұны ашылмаған мотор екенін білдіреді. Ал енді бұл моторды нақты білмейтін болсаңыз, ең дұрысы рестоға апарып, сол жерде специалистерге көрсетіп алғанымыз дұрыс болады. Ең жақсы вариантымыз сол. Осыдан кейін темір тұлпардың ішкі салонын мұқият тексерген дұрыс. Артынша көліктің ішкі сыртқы құрылымына көңіліңіз толса, оны оталдырып, жазық алаңқайға шығарып айдап көріңіз. Мінеке, амортизаторын тексеретін болсақ, амортизаторды былай тексереді. Басып жібергенде сразу ұстап қалу керек. Ал егер де амортизатор істемейтін болса, бетіп ойнап кете береді. Ал мына да амортизатор істейтін болғаннан кейін басып жіберген кезде сразу орнына келіп ұстап қалады. Көліктің сапасы көңіліңізден шығып, бағасын келіскеннен кейін оның айыппұлының бар жоғын тексеру қажет. Ол үшін арнайы сайттарға кіріп, көліктің төлқұжатындағы ақпараттарды енгізіп, біле аласыз. Базарлардан алатын кезде бірінші мән беретін жайт ол сатушы мен сатпаушының ортасында келісім шарт нотариустан жасалғаны менде біріншіден алардың алдында әкімшіліктік жаңа тәртіптік бұзушылыққа тексеріп алған дұрыс, салыққа тексеріп алған дұрыс. Оның барлығы кез келген мамандарлығы халық қызмет көрсету орталығында қызмет етіледі. Одан кейін көліктің атында жаңағы арест деп айтамыз ғой халықта. Арест, залог толыққанды айтқанда обременение деп аталады. Көлікті алмай тұрып толыққанды сол обременение тексеріп алған абзал болады. Сатып алатын көліктің айыппұлының бар жоғын тексеру үшін көптеген сайттар бар. Солардың бірі 3w.serj.ws жүйесіне кіріп, көлік иесінің жеке куәлігінің нөмірі мен көлік төлқұжатының нөмірін енгізу арқылы өзіңізге қажетті кез келген мәліметтерді ала аласыз. Немесе көлік иесімен сатып алу жөнінде келіскеннен кейін халыққа қызмет көрсету орталығына барып, мемлекеттік салықты төлеген төлемегендігін де білуге болады. Артынша көлігіңізді сол жерде рәсімдей аласыз. ЕГОВ порталымен тексеруге болады. Сол жерден егер де кілттеріңіз бар болған болса, үйдің ішінде әйтпесе жаңа телефонға тіркелген электрондық цифрлық кілт арқылы тексеріп, өзінің жеке кабинеті арқылы сатушы да сатып алушы да тексеріледі. Көлікті рәсімдеу үшін темір тұлпарды сатушы мен сатып алушыдан мынандай құжаттар қажет болады. Сатып алушыдан керек құжаттар жеке басын растайтын куәлігі керек. Кассаға өзінің тұрғылықты ауданы бойынша өз атынан нөмір мен техпаспортқа төленетін мемлекеттік пошлинаны төлейді. Сол арқылы құжаттарды өткізген уақыттан бастап сатушы сатып алушы 2 сағаттың төңірегінде құжаттарын алып шығады. Темір тұлпар адамның алыс жолдағы айнымас серігі. Бүгінгі қымқуат тірлікті көліксіз елестету мүмкін емес. Сондықтан көлік аларда абай болыңыздар.